Алматыдағы Жамбыл атындағы мемлекеттік жасөспірімдер кітапханасында жас ақын Әлия Іңкәрбектің «Тәңіртау» атты тырнақалды кітабының тұсаукесері өтті. 1997 жылы Алматы облысы Райымбек ауданында дүниеге келген ақын қыз 17-ші халықаралық шабыт фестивалінен Фариза Оңғарсынова атындағы арнайы сыйлық иегері, бірнеше республикалық жыр мүшайраларының жүлдегері атанған. Қазақ әдебиетіне бұла мінезімен, кестелі орамдармен келген арудың өлеңдері алаштың жас тұлпары жауқазын жылда гүлдей татты ұжымдық жинақтарға енген. Әлия Іңкәрбектің «Тәңіртау» жинағына туған жер, сырлы сезім жайлы терең мағыналы отты жырлары еніп отыр. Тұсаукесер рәсіміне келген зиялы қауым өкілдері бұған дейін өлең сенікі болса, енді кітап шыққаннан кейін елдікі болады деген жүрекжарды тілектерін жеткізді. Кешір өлең, еркелікті, өмірімнің серттедің, күткенімнен ерте бітті, баян жоқ ертегім. Әлияның өлеңдерін оқып отырған кезде жаңағы бұл кішкентай мектеп оқушысы емес, кәдімгі үлкен жан жақты қалыптасқан өзінің айтары бар ақынның өлеңін оқисың. Өлеңді мен жазып отырған, мен оның иесі бар, иесі көкте деп сол тұрғыдан айтқанда аузына құдай салған дейді ғой қазақта. Сол Әлияның өлеңдерінен сондай бір жақсы нышан байқалады.